Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Аяулым Өмірбаева. Алдымен бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен таныс болыңыздар. 7%-дан аспайтын ипотекалық несие және жалақысы төмен жұмысшылардың салық жүктемесін азайту. Президент ел болашағы үшін маңызды жаңа әлеуметтік бастамаларды жария етті. Сотқа жүгінгендерге қорғаушы, кәсіби медиатор мен нотариус тегін кеңес береді. Мұндай орталық қаламызда бұрын болмаған. Семейде жаңа автобус жол апатына түсті. Қоғамдық көлік бағытқа небәрі өткен жылдың 90-сында шығарылған болатын. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев парламент палаталарының бірлескен отырысын ашты. Президент жиында ел болашағы үшін маңызды 5 бағытпен таныстырып, жаңа әлеуметтік бастамаларды жария етті. Жаңа бағдарламалардың бірі 7-20-25 деп аталады. Бұл құжаттың арқасында ипотека қолжетімді бола түспек. Президенттің айтуынша, былтыр 11,2 миллион шаршы метр тұрғын үй қолданысқа берілген. Бұл рекордтық көрсеткіш, деді елбасы. Дегенмен әлі де талай отбасының бас қайғысы баспана болып отыр. Сондықтан президент бұл мәселе тез арада шешуді тапсырып, жұмыс істейтін әр қазақстандық теңгемен несие ала алатындай жағдай жасау керектігін мәлімдеді. Несиенің сыйақы мөлшерлемесі 7%-дан аспауы тиіс. Сондай-ақ қазіргі таңда банктер алғашқы жарна 30, кейбірі тіпті 50%-дан төмен болмауын талап етсе, енді бұл көрсеткіш 20% болуы керек. Несиенің төлену мерзімі де өзгерді. 15 жылдың орнына 25 жыл болмақ. Для этого надо работать Нацбанку и правительству. Ол үшін ұлттық банк пен үкімет бірлесіп жұмыс істеуі тиіс. Ұлттық банк екінші деңгейлі банктердің мүмкіндіктерін толығымен пайдалану керек. Ұлттық банк арнай компания құрып, ол 1 триллион теңгедей қаржы тартуы тиіс. Бұл ақша жаңа ипотекалық несиелерді сатып алуға бағытталады. Осы бағдарлама тұрғын үй құрылысына жаңа серпін беріп, саланың дами түсуіне септігін тигізеді. Миллиондаған қазақстандық үшін баспана қолжетімді болады. Бұл бағдарлама шағын және орта бизнестің ел экономикасының өркендеуіне әкеледі. Жаңа жұмыс орындары да құрылады. Президент парламент палаталарының бірлескен отырысында жалақысы төмен қазақстандықтарға салынатын салық 1%-ға дейін төмендейтіндігінде жеткізді. Салықты азайтудан шығатын қаржы олардың жалақысын көбейтуге жұмсалуы керек, деді елбасы. Нәтижесінде еліміздегі барша жалдамалы жұмыскерлердің кемінде 1/3-нің жалақысы жұмыс берушіге салмақ салмай-ақ көбейетін болады. Сондай-ақ студенттер үшін қосымша 20 000 грант бөлініп, 75 000 орындық жатақхана салынады. Бұл бағытта Нұрсұлтан Назарбаевтың айтуынша, барлық жоғарғы оқу орындарында техникалық ауыл шаруашылығы мамандықтары бойынша ұлттық оқу орындары деңгейінде жаңа гранттардың құнын өсірген жөн екендігіне тоқталды. Бұл өте дұрыс шешім, әсіресе жас отбасылар үшін. Қатты қуанып қалдық. 7% деген мөлшерлеме көңілден шығады. Оның үстіне мерзімі 20 жылға ұзарады. Біз өте қуаныштымыз. Биыл қызымыз мектеп бітіреді. 20 000 грант деген үлкен мүмкіндік. Мемлекетіміз үшін көптеген игілікті істер атқарылып жатыр. Бұл да елбасымыздың дұрыс шешімдерінің бірі деп білеміз. Большой вклад в республику, потому что чтобы больше. Көптеген жастардың тегін білімін алуына мүмкіндік берілетін болды. Бұл экономикамыздың дамуындағы маңызды қадамдардың бірі деуге болады. Бұл бүгінде баспанасы жүрген қаншама жас отбасылар үшін керемет жаңалық. Жалғастырамыз. Северный сауда логистикалық орталығында Бородулиха ауданы ауыл шаруашылық тауар өндірушілерінің жәрмеңкесі өтті. Онда ауылдық округтердің шаруа қожалықтарының өнімдері сатылып, тұрғындар делдалсыз сауда жасауға мүмкіндік алды. Бородулиха өсімдік шаруашылығымен қатар мал шаруашылығы қатар дамыған аудандардың бірі. Бұл жолы жәрмеңкеге аудандағы ауылдық округтердің шаруа қожалықтарынан 3,5 тоннадай ет әкелінген. Оның 2 тоннадан артығы сиыр еті, жарты тонна жылқы, 400 келдей қой мен 500 келі құс еті. Негізі осы жылы наурыз айында бірінші рет жәрмеңкеге келіп отырмыз. Енді де график бойынша қайта ай сайын келіп тұрамыз деп ойымыз бар. Өзіміздің өнімдерімізді осы Семей қалалық тұрғындарына әкеп осылай өткізуге жақсы деп іс деп өзіміз ойлаймын. Жәрмеңкеде жылқы еті 1400-1500, ірі қара 1200-1300, қой еті 1200 теңгеден саудаланды. Шараға 18 ауылдық округтің өкілдері қатысты. Әр ауылдың өз маңы бар. Тұрғындар жәрмеңкеге келіп, өз өнімдерін саудалай алады. Әр сенбі сайын жәрмеңкеге қатысуға мүмкіндік жасап отырған әкімге рахмет айтамыз. Барлығының өнімдерінің саудалануына тілектеспін.
Бүгінде өндірушілер тауарларын тұтынушыға делдалсыз саудалауда. Тұрғындарда мұндай жәрменкелердің ұйымдастырылғанына разы. Олардың қолжетінді бағаға тауар сатып алуға мүмкіндіктері бар. Мен әрбір сенбі сайын осында келіп, сауда жасаймын. Бәрі жақсы көңіліне шығады. Табиғи бәрі де. Үнемі мен айран, сүт аламын осы жерден. Ұнайды осы болдық, сен енді бағаларды жақсы. Қаймақ аламыз, сүзбе аламыз, ет, май бәрі жақсы. Жәрменкеде сондай ақ сүт пен май, құрт пен ірімшік саудаланды. Бұл күні Баратулиха өңірінің шаруалары 1,5 тоннадай күнбағыс майы, 1000 литрдей сүт пен 500 келі ірімшік әкелді. Арсқұм Адвасова, Ақтілек Жағыпбарова, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы. Жолдауды орындаудағы менің үлесім. Осы тақырыпта қалалық жастар форумы өтті. Оның барысында колледж студенттері 4-ші өнеркәсіптік революция жағдайында жаңа мүмкіндіктерді ескере отырып, өз жобаларын ұсынды. Толығырақ тілші бейне материалында. Форумға қатысушылар стратегиялық құжаттағы негізгі бағыттарды жүзеге асыруда сөзден іске көшетін уақыт жетті деп санайды. Шара барысында түрлі оқу орындарының студенттері маңызды құжатта көрсетілген мақсаттарды жүзеге асыру бойынша жобаларын таныстырып, ойларымен бөлісті. Мұндай шаралардың жастарды патриоттық рухта тәрбиелеуде маңызы зор дейді ұйымдастырушылар. Жолдауда 10 бағытты ұсынып отырса, осы 10 бағытта білім алып жатқан әртүрлі мамандар, болашақ диплом алып шығатын осы мамандар бүгінгі таңдағы өздерінің үлестері жайлы, өздерінің бағыттары туралы айту өте маңызды болды. Әсіресе педагогикалық білім, техника және медицина саласы, тіпті геодезия, картография осындай бағыттардағы жастар өздерінің жаңағы жобаларын ұсынды. Айта кетерлігі, форумға қатысушылардың барлығы шығармашылық және зияткерлік әлеуеттерін жақсы қырынан көрсете білді. Олардың басым көпшілігі жобаларын таныстыру барысында жастардың тереңнен ойлай білетіндігі мен түрлі салаларды дамыту мен жақсартуда барынша еңбектене алатындықтарын көрсетті. Латын әліпбиі туралы сөз қозғалды, және көптеген смарт қала, және Астананың дамуы смарт қала туралы, және білімді жастар мемлекет болашағы деген өте өзекті бағдар, өте өзекті мәселе болып табылады. Еліміздің қазіргі кезекте, қазіргі заманда 21-ші ғасыр елдің беделі жастардың білімділігімен өлшенеді. Шара барысында ұсынылған жобалар жан-жақты талқыланды. Әрбір қатысушы өз баяндамасында елбасының халыққа жолдауында көрсетілген барлық басым бағыттарды толықтай жүзеге асырудың маңыздылығын ашуға тырысты. Форум қорытындысы бойынша үздік жобалар дипломдармен марапатталды. Эльмира Жүсінбекқызы, Самат Секенов, Ернұр Халилов, Семей телеарнасы. Өзгеде жаңалықтар. Семей қалалық сотында құқықтық қызмет көрсету секторы ашылды. Енді сотқа шағымданған азаматтар тегін кеңес алып, қорғаушы, медиатор мен нотариустың қызметіне жүгіне алады. Айта кетерлігі, мұндай орталық қаламызда бұрын болмаған. Семей қалалық сотының ғимаратында құқықтық қызмет секторының таныстырылымы өтті. Бұрынғы күту бөлмесі енді қорғаушы, кәсіби медиатор мен нотариус тегін кеңес беретін орталыққа айналды. Сондай халыққа қызмет көрсету орталығының өкілі бірнеше минуттың ішінде электронды цифрлық қолтаңба алуға көмектеседі. Бұл бір терезе қағидасы бойынша сапалы қызмет көрсетуге мүмкіндік береді. Қандай да бір өзінің мақсатын дауын шешуге сотқа келген адамдар осы секторға кіру арқылы сол бір кабинеттен бар жағдайын шеше алады. Онда қандай да бір сұрақтар туындап жатса, мына соның жағдайынан сұрақтар туындап жатса, құқықты көрсетуде жағынан адвокаттардан кеңес алуына болады. Облыстық сот әкімшілігі құқық қорғаушылармен тегін көмек көрсету туралы меморандумға қол қойды. Бұрын мемлекет тек қылмыстық істерде ғана қорғаушы көмегін ұсынса, енді олар әкімшілік істерде де тегін қызмет көрсетеді. Соттар мен медиаторлардың көмегімен іске қосылып, бүгінде бізге орын ұсынып отырған сектордың ашылғанына қуаныштымыз. Тұрғындармен жұмыс істеуге әзірміз. Сектордың негізгі қызметі мемлекетті құқықтық сапалық қызмет алуға ықпал ету, құзыреттілік шеңберінде істерді қарап шешу. Айта кетерлігі, мұндай сектор 1,5 ай бұрын Өскеменде ашылған. Бүгінде оң нәтиже көрсетуде. Өзінің тиімділігін көрсеткеннен кейін Семей қалалық сотында да бұл сот азаматтық істерді көп қарайды. Азаматтар осында көп келеді, сотқа көп шағымданады, көп жүгінеді. Біз сол шағымдардың көп болмау үшін азаматтардың арасында
талларын көп болмау үшін сотқа дейін соны мәселеді шешу үшін бақталған бұл жұмыстар бәрі. Сот маманы келушілердің электрондық түрде арыз жазуларына көмектеседі. Сектор жұмыс күндері қызмет көрсетеді. Мұнда сондай-ақ азаматтарды қабылдау жүргізіледі. Арыстым Адвасова, Бақытгүл Қазез, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы. 5-ші наурыз қоғам және мемлекет қайраткері Алаш көсемі Әлихан Бөкейхановтың туған күні. Айтулы датаға орай семейліктер назарына «Тар заман» көркем фильмі ұсынылды. Туындыда 20-шы ғасырдың басындағы қазақ зиялыларының елді отаршылықтан азат ету жолындағы күресі баяндалады. Фильмде Әлихан Бөкейханов, Ахмет Байтұрсынұлы, Мұстафа Шоқай, Жүсіпбек Аймауытов сынды бірқатар алаш қайраткерлерінің өмірі шебер суреттелген. Ұлт зиялыларының тартысқа толы драмалық кезеңдері, олардың бостандық жолындағы еңбектері, көзқарастары мен ұстанымдары ашық бейнеленген. Фильмнің режиссері Мұрат Бидосов кастинг кезінде ұлт зиялыларының портреттік ұқсастығына аса мән берген көрінеді. Сценарий авторы Сержан Зәкірұлы. Фильмге Дулыға Ахмолда, Жалғас Толғанбай, Үсіпхан Сейтімбет сияқты танымал актерлер тартылған. Айта кетерлігі, фильм Қазақстан ұлттық арнасының қолдауымен түсірілген. Бұл тарихи фильмнің біздің жастарға беретін тәрбие жағынан маңызы өте зор. Бұның өзі бір рухани жаңғыру деп ойлаймын. Актерлардың бәрі жасанды емес, өзінің бір образдарын тауып, образға кіріп ойнап жатыр. Жастарымыздың алаш тарихын тануына, алаш қайраткерлерінің ел үшін, ұлт үшін, ұлттық мүдде жолындағы көзқарас пайымдарын айқындай түсу үшін де кинофильмнің ерен зор ықпалы барлығына мен кәміл сенімдімін. Белгілі қоғам және мемлекет қайраткері жерлесіміз Анатолий Семенович Еременко 87 жасқа қараған шағында дүниеден озды. Анатолий Семенович 1931 жылы туған. Алматы мемлекеттік ЗАО ветеринарлық институтын бітірген. Ұзақ жылдар бойы Бесқарағай ауданында бас техник болып қызмет еткен. Бесқарағай ауданды халық депутаттары кеңесі төрағасының бірінші орынбасары, Аягөз ауданды халық депутаттары кеңесінің төрағасы, Қазақстан коммунистік партиясы Бородулиха аудандық комитетінің бірінші хатшысы, Семей облыстық халық депутаттары кеңесінің төрағасы қызметтерін атқарған. 1995 жылдан бастап Қазақстан халқы ассамблеясының мүшесі. 1996 жылы Семей облыстық соғыс, еңбек және қарулы күштер ардагерлері кеңесінің төрағасы болып және Қазақстан халқы ассамблеясының Семей қаласы бойынша кеңесінің төрағасы болып сайланған. Еңбек қызыл ту, халықтар достығы, мақтау белгісі ордендерімен Қазақстан республикасының екінші дәрежелі достық орденімен марапатталған. Ерен еңбегі үшін еңбек ардагері және одан бас 10 мерейтойлық медальдардың иегері. Екі мәрте Қазақ КСР жоғары кеңесінің, екі мәрте Қазақстан халқы ассамблеясының мақтау қағаздарымен марапатталған. Семей қаласының Бородулиха және Бесқарағай аудандарының құрметті азаматы. Марқұммен қоштасу наурыздың 6-сы күні сағат 12-де Абай кітапханасында өтеді. Семейде жаңа автобус аспалы көпірдің бағанасына соғылған. Жол көлік апатының бейне жазбасы әлеуметтік желілерде таралып үлгерген. Оқиға 4-ші наурыз күні шамамен сағат таңғы 6:30-да орын алған. 5-ші нөмірлі автобус жеке кәсіпкер Мусапиров автопаркіне тиесілі. Басшылықтың айтуынша көлік апатына жүргізуші кінәлі. Оқиға себебі анықталуда. Әкімшілік хаттама толтырылған. Сонымен бірге жүргізуші көлікті өз қаржысына жөндейтін болады. Айта кетейік, автобус бағытқа 2017 жылдың 1990-ында шығарылған болатын. Бағасы 22 миллион теңге шамасында. Қазірде апат шығыны анықталу үстінде. Автопарк өкілдерінің айтуынша, оқиға кезінде автобус бағытта болмаған. Жүргізуші жұмысын бастау үшін соңғы аялдамаға бара жатқан. Жол көлік оқиғасынан кейін автобус резервтегі қоғамдық көлікке ауыстырылған. Өзгеде және соңғы ақпарат, Семей қалалық мәслихатының кезекті сессиясы 15 наурыз күні сағат 10-да өтеді. Күн тәртібінде қалалық мәслихаттың атқарған жұмысы мен тұрақты комиссияларының есебі және қаланың 2017 жылғы бюджетінің атқарылуы жөніндегі есебі тыңдалады. Сонымен қатар жұмыспен қамту орталығының нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай жергілікті дамытудың 2017-2021 жылдарға арналған бағдарламасын іске асыру жөніндегі жұмысы мен қаланы көркейту жөніндегі сағала жоспарын әзірлеу мен жүзеге асыру мәселелері қаралады. Бүгінге жаңалықтар легі осындай, келесі кездескенше аман сау болыңыздар.